Желеде жедел хабар, зейнетақы алатындар көрсін. Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермен, біздің арнамызға қош келдіңіз. Әлемде және Қазақстанда болып жатқан жаңалықтарды біріншілерден болып білу үшін біздің арнамызға жазылыңыз. Видеомыз астында бір дана лайк және жазылу түймелерін басыңыз, қолдарыңыз қабатулаған қабырғаларына тисін. Біз сізге ең жақсы жеткізуді жалғастырамыз. Ендеше біз бастаймыз. Зейнетақы жинағын мұра етіп қалдыруға бола ма? Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорындағы ақша салымшының мүлігі болып саналады. Ол адам қайтыс болса да мерзімсіз сақтала береді, алайда заң бойынша қайтыс болған адамның зейнетақы жинағын мұра етіп алуға болады. Марқұмның отбасы мүшелері ғана мұрагер бола алады. Егер өсиет бойынша да заң бойынша да мұрагерлер болмаса, не олардың ешқайсысына мұра алу құқығы болмаса, мұра иесі қалған мүлік деп танылады. Зейнетақы жинағын алу үшін қайда барып өтініш жазу керектігін және қандай құжаттар қажет болатынын, сондай-ақ басқа жерлерге арналған бір жолы төлем туралы басқа да видеоларымыздан біліп алуыңыз мүмкін. Басқа жаңалықтарға ие болғыңыз келсе, арнамызға жазылып өтіңіз, қымбатты көрермен, сау сәлеметсіз болыңыздар.